Ардақты көрермен, тікелей эфирдеміз. Таңшолпандарға жалғастырайық. Өткен демалыс күні Елордада тұрғын үй кешендерінің бірінен өрт шығып, баршамызды алаңдатқан еді. Астаналық құтқарушы осы өрт кезінде 3 айлық нәрестені аман алып шықты. Бүгін құтқарушы батырларымыз біздің студиямызда қонақта. Айдын Мұратханұлы және Қанат Қазыбекұлы. Қош келдіңіздер. Қанат болсын. Айдын мырза, Қанат мырза. Өздеріңізді студияда көргенімізге қуаныштымыз. Енді жалпы біздің көрермендерге жаңа ғана айтып жеткізіп жатырмыз. Осы өрт кезінде құтқарған батырларымыз сіздер деп. Енді осы ретте оқиға барысын баяндап берсеңіздер, жалпы қалай болды? Сіздер ол жерде жұмыспен жүрмедіңіздер, әлде кенеттен естіп қалдыңыздар ма, көріп қалдыңыздар ма? Сол күні 22-сі күні біз қызметте болдық, сутколық. Сол кезде сағат 3:10 уақытында дабыл түсті бізге. Тұран даңғылы 37/9-да. Сол кезде өрт шықты деп. Біз сразу үшінші дабыл қосылды ол кезде. Третий ранг. Бүкіліміз сол жаққа шықтық. Гарнизон. Сонда сағат 3:15-те жеттік. 15:15-те. Тұран даңғылы өте кептеліс болады ол кезде. Сонда жеттік та біз сразу қосылып, отделение жетіп. Екі отделение қосылып сразу на спасение кірдік. Құтқаруға адамдарды. Хабарлама түсті бізге, іште пәтерде балалар қалды деген, адамдар бар деген. Біз ең бірінші біздің жұмыс сол адам құтқару, біздің жұмыс ең бірінші. Одан тушене, өрт сөндіру. Сосын бізге дабыл түсті. Екі этаждан 26 этажға дейін бүкіл этажды тексеріп шықты. Эвакуация болды, адамдарды. Сол кезде мен қарауыл бастығымен екеуіз тоже эвакуация шықтық. 5-ші этаждан 17-ші пәтерден әйел 96 жылғы ана мен 2004 жылғы сәбиді алып шықтық. Ол кезде қатты түтін болған. Пәтерін іші ойлағанбыз, пәтерін ішінде отырамыз деп. 2024 жылы сәби. Осы жаңа ғана туған. Бір 3-4 айлық бала. Соны кірдік та, сосын қарауыл бастығы шешім қабылдады, шығарамыз деп. Өйткені пәтердің ішінде уже түтінге толы болды, терезелерді аштық. Анасы уже кішкене шошып қапты. Соған кішкене нетіп, уайымдамаңыз деп, кішкене нетіп, успокоить еттік. Сабырға шақырдық. Сабырға шақырдық, иә. Одан кейін қарауыл бастығы кішкентай сәбиді өзіне алды. Мен анасын, өзіміздің бізде тазалау медиа болатын аппаратымыз бар ғой. Масканы сол анасына кигізіп, қолына ұстап, далаға шығардық. Сосын 103 несіне тапсырылдық. Айдын мырза, сіз бірге болдыңыз ба? Біз бірге болдық. Мен только 23-ші этажда болдым. 15-ші этаждан бастап, үстіге көтеріле бастадым. Демек сіздер жаңағы қызметкерлер бөлінесіздер, иә? Иә, біз бөлім-бөлімге бөлінеміз. Мамандырылған өрт сөндіру 5-те істеймін мен. Бұл кісі мамандырылған өрт сөндіру бөлімінен 6-та. Демек сіздер дәл осындай бір өрт болған жағдайда қабат-қабатқа бөлете қызметкерлерді, яғни өрт сөндірушілерді. Мысалы, сіз 15-тен жоғары қарайсыз, 15-ке. Жоқ, олай бөлмейді. Каждый аймақтарда, аймақтармен бөліп сайды. Пожарны частьтарда. Например, Сарыкинский ауданында 5-ші мөсібі жауап береді. 6-ші мөсібі... Нұра Есіл аудандарына жауап береміз. Осы Тұран даңғылында болған өрт, онда біз бүкіліміз көп 21 дана техникасы келді, қатысты. Қала бойынша. Қала бойынша бәріміз. Көбі сол тушен, ең бірші адам құтқаруға 3 бөлім бөлінсе, қалған тушенеге бөлінді. Демек, сіздерді солай бөліп тастайды, сіздер әрбіріңіз өз қызметтеріңізді жауап бересіз. Әрбіріңіз өз жүрде. Бізде өртке келген кезде өзіміздің бірінші неміз бар. Кім қалай қолданады? Негізі, мысалы, сіздерде өрттің бір деңгейлер болады ғой енді. Мысалы, қатты өртеніп кеткен жерге, мысалы, кіруге бола ма, болмай ма деген сияқты сіздерге бір арнайы тапсырмалар беріледі ме? Мысалы, енді ғана өрт бастап жатқан кезде мынадай жасау керек, сәл тұтана бастаған кезде мынадай қадамға бару керек деген сияқты.
Әлде кез келген уақытта сіздер қандай деңгейде болмасын өрт бірден ішке қарай кіріп кете бересіздер ме? Жоқ, ең бірінші келеміз де қарауыл бастық бізге өзімізге не? Команда береді. Команда береді. Бірінші екінші не? Боец өрт сөндіреді. Сосын өзі бөлімші командир бойынша құтқаруға. Мысалы, сіз кірген кезде қатты түтенген бе екен? Иә, бізді қарсы алды. Иә, іште жүрген не? Күзетшілер қарсы алды бізге, жаңызға айтты, хабарлама берді, пәтерлерде адамдар бар деп. Біз сразу ең бірінші тушенеміз, сол адам эвакуация шешім қабылды бөлімші командир. Енді бұл неше қабатты сонда? 26 қабатты. Яғни енді бұл осындай өрт кезінде білуімше енді лифтке мүлдем қолдануға болмайды. Иә, тек яғни баспалдақпен көтерілу керексіздер. Сіздер демек жаңағы үш бөлім осы 26 баспалдақтың барлығын тез-тез аралап шығуға тиісті. Иә. Біз сол 4-5 этаж жаңа адам құтқардық, шығардық. Одан кейін бөлімше командиріміз тағы да эвакуация кірдік. Ол кезде 20-шы этаждан 74-ші пәтерде тағы да бір ана мен 2 айлық бала болды. Онда бөлімше командирі айтты, осында қал, қасында отыр, мен басқа тағы үстіне барамын деді. Тех этажға дейін қарап шығады. Үстінде тех этажда мен болдым. 15-ші этаждан 23-ші этажға мен өзім көтерілдім. Дым іші бәрі түтін басып кетті. Көрінбейді іштеме. Мен есіктерді қақтым. Каждый этажда 3 квартирадан болатын. 3 квартирадан болады. Үшеуінде қақтым, екеуінде уже шыққан адам болды, үшіншісінде мен есік қалдым баланың даусын. Есікті ашамай жатты ол бала, потом анасы тұрды, ашықты. Сіздер пәтер тек қағып қана қоясыздар ма, әлде сіздерге бұзып кіре беруге? Бұзып, жоқ, бізге бұзуға болмайды. Болмайды, иә? Ал қандай уақытта, демек, мысалы баланың даусы естіліп жатқан болса, болмаса бір үлкен егде адамның, жастағы адамның даусы естіліп жатса, сіздер қандай қадамға барасыздар ондай кезде? Ол кезде уже бұзамыз. Ол кезде бұзамыз. Және автолестіміз бар, сол арқылы балконнан терезеден кіріп. Жаңағы квартираның ішінде бала мен анасының даусы шықты. Сол кезде есікті ашқан кезде квартираның іші бәрі жақсы да, дым іштеме жоқ болды. А коридорда полностью. А, демек, иә, кіреберісте, яғни, кіреберіс қатты. Ал пәтердің іші ондай қатты естілмеген болмаған. Ішінде жаңағы пәтердің ішінде анасы 4 жасар, 4 аралығында или 5 аралығында. 4-5 жасар кішкентай. 4-5 жасар бала болды. И 7-8 жастағы қыз болды. 3 адамды эвакуация астына түсіріп 103 бөліміне тапсырдым. Ал сіздер дәл осындай кезде сіздерге мүмкіндік бар ма алғашқы көмек көрсетуге? Иә, болады. Біз үйретіп береміз. Бірінші адам өмірін қауіпсіздік, сосын оған алғашқы дәрігерлік көмек көрсетеміз. Сосын уже 103-ке тапсырамыз. Сосын енді бізге сіздердің қызметтеріңіз қызық қой, нақты мысалы қандай қадамдарға барасыз деген сияқты. Мысалы қабатқа байланысты, егер мысалы 5-ші қабатта болған болса, өздеріңізде енді қатты егер өртенбеген болса, баспалдақ арқылы қайтадан шығаруға болады ғой. Ал егер жаңағы эвакуацияны егер керісінше 20-шы, білмеймін 25-ші қабатта болған кезде оған түскенге дейін көп уақыт алады ғой. Сіздер яғни қосымша басқа бір әдіске барасыздар ма? Біз онда сол автолестница. Автолестница деген бар бізде. Автолестница қоюға болады. Сондай. Ол автолестница деген, яғни қалай сырттан арнайы. Сырттан арнайы. Экран арқылы көтеріліп, сол жерден түседі. Бірден. Енді жалпы осы қызметте жұмыс істеп жүргендеріңізге қанша жыл болды? Мен өзім 2016 жылы орналастым бұл жұмысқа. Март айында, наурыз айында. Міне осы күнге сол әрі сол бір жасты. Негізі осы 8 жылдың ішінде бұл нешінші оқиғаңыз осындай бір өміріңізде бір есте қалатын оқиғалар болады ғой, бір қиын сәттер болады, өртпен бетпе бет кездесетін кездер болады, бір қатты өртеніп жатқан үйлер болады деген сияқты ғой. Сондай бір өміріңіздегі оқиғалар болса бөлісе отырсаңыз. Иә, 2018 жылы тоже Керей Жәнібек жағында болды тоже өрт. Сол кезде тоже бір үлкен кісіні жүре алмайтын соны алып шықтық баспалдақ арқылы.
сонда да мен нетті осы грамотамен құттықтап сондай жағдай болды. Қаншалықты іштегі бір сезіммен күресу керек болады? Иә, ол кезде физически көп неге физикалық тұрғыда иә, одан бөлек ең бірінші жүректе күш, психология, жүрегіңіз мықты болып қорықпа бөл, өйткені біз жұмыста бәріміз ер адамбыз ғой бәріміз. Ол кезде былай қорқып қалу деген ең жоқ ұят ол кірмей қалу, ең соңғы неге қалатын шығар иә, сол намыс қой, намысты ол өте атақ үшін емес бәріміз, адам өмірін құтқару үшін шын ниетпен істеу керек бәрі жұмысты, әрқашан да сол шын ниетпен жұмыс істеу керек. Алланың көзі бар ғой, ол бір камераға түсіп қаламыз деп ондай ой ештеңе болмайды. Жоқ, әрине міндетті түрде енді біз сіздерді біздің студиямызға негізі бас шақыруымыздың да себебі негізі бізді көріп отырған көрермендер барынша осы өрт жағдайын тудырмаса екен, дәл осындай бір сіздердің тараптарыңызға ескертетін дүниелерге назар салса екен, соған мән берсе екен деген ниетте міндетті түрде шақырамыз. Және әрине біз дәл осындай ерлікке барған азаматтарды үлгі ретінде бізді көріп отырған қанша жас жеткіншектер бар, азаматтар бар. Бұл біздің күнделікті жұмысымыз. Иә, міндетті түрде. Біз атқалдық. Сол үшін біз адал еңбек істеу керекпіз. Енді біздің көріп отырған көрермендерге рұқсат болса тағы да бір қайталай отырайық. Енді өртке қатысты тыйымдарды, мысалы айтып жатады, үйде дәл осындай жерде мысалы темекі шегуге болмайды, болмаса газ плитаның үстіне осыны қоюға болмайды деген сияқты. Біз әрдайым осы ескертпелерді айтудан жалықпаймыз. Иә, неге десеңіздер, енді қайталаған сайын адамға ескерткен сайын бірдей болмаса бірдей тұр қаперінде болады деген сияқты ғой. Көптің сол көп өрттің көп бөлігі сол тоқтан болады ғой, зарядкалардан. Тоқтан сол түнде жатарда көбінесе сол тоқтанды бәрін ажыратып неғұрлым алып тастаса жақсы болар еді. Көбінесе сол зарядкаға байланысты иә, тоқтардан, проводкалардан. Мына қателеспесем қуаттағышты бір қуаттағышқа яғни бірнеше сым жалғап жататындар болады екен иә, содан көбінесе кетіп қалып жатады дейді. Напряжение түседі, содан да болады қысым, көбінесе болып қалады. Енді қазір жаз басталғаннан кейін бұл мәселе өте өзекті ғой. Негізі сіздердің осы бір дайындық жұмыстарыңыз жайлы да біздің көрерменге айта отырсаңыздар болады. Мысалы әр маусымның алдында сіздер қандай дайындықтардан өтесіздер, қандай бір оқу тәжірибе жұмыстары өтеді деген сияқты? Таңертең біз сменге түскен сайын бізде ең бірінші сол неше түрлі тақырыптар қозғалады бізде өрттердің алдын алу. Сол учебный процесс. Учебный процесс, иә. Оқу жаттығу жиыны. Оқу жаттығу, иә, оған дайындық болады. Әр нормативтер орындаймыз әртүрлі. Енді бір арнайы мысалы маусым алдында сіздерді әрбіріңізді бір тексеретін арнайы ондай нелер болмай ма, жиындар болмай ма? Мысалы маусымның алдында осы бір қалай айтсақ болады, ескертпелерді міндетті түрде ойымызда болу керек деген сияқты, осы бір жаттығуларды міндетті түрде жасауымыз керек деген сияқты? Жоқ, біз әрқашан әр күн сайын дайындаламыз. Ол бізде күнделік ісіміз дейсіздер ғой? Жақсы. Енді қымбатты көрермен, біздің студиямызда қонақта болған аға өрт сөндірушілер Айбын Мұратханұлы және Қанат Қазыбекұлы, сіздерге тағы да алғыс білдіреміз. Енді дәл бұндай жағдайлар бастарыңыздан барынша өтпесін дейміз. Сол себепті жұмыстарыңызға тек қана сәттілік тілейміз. Аман жүріңіздер. Біздің батырларымызды, қымбатты көрермендер, біліп жүріңіздер.